نعم صحيح، هو لا يتكلم أحد في دين الله بغير دليل. نعم حرام بل كبيرة أن نتكلم في الدين في شيء لا نعرف أو نشك فيه. نعم يا بو درس سوز دي ده Аллахтың дінінде ешкім білімсіз сөйлеуіне, дәлелсіз сөйлеуіне, немесе күмәні болып тұрып сөйлеуіне болмайды дейді. Бұл харам дейді және бұл үлкен күнә дейді. Лакин аллази ла тушук фи вахид бил миа, хаза лазим туаллиму ан-нас. Аллази ла тушук фи вахид бил миа, яъни миа бил миа муқин мин, хаза лазим туаллиму ан-нас ва тутакаллам бихи ва тадъу илай. Бірақ дейді Адам дейді, соның дұрыс екендігін, соның анық екендігін, яғни жүзбе жүз білетін нәрсесі болады ғой дейді. Соны адамдарға ол үйрету керек дейді. Яғни ана асал хаза, ақул салат аль-мағриб кам рака? Мысалы мен мына кісіден сұраймын дейді. Мағриб намазы қанша ракаттан тұрады деп сұраймын дейді. Еш яқул, яқул ана ла уфти? Ол не деп айтады дейді? Жоқ, мен фатуа бере алмаймын. Қол ла тәкәллам фи диниллах бигайр илм. Мен Аллаһтың дінінде білімсіз сөйлеймін ба? Ла, яқул ана ла ашук анна салат аль-мағриб 3 ракаат. Хаза уаллиму ан-нас. Ол не деп айтады дейді? Мен ешбір күмәнсіз мағриб намазы 3 ракат деп айтамын дейді. Мар раббук. Не осыған ол адамдарды үйрету керек. Хаза уаллиму ан-нас яқул рабби Аллах. Егер мен одан сұрасам, Раббың кім десем, ол айтады ғой, менің Раббым Аллах деп айтады ғой дейді. Юаллима ан-нас адамдарды соған үйретеді. Нәби Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям, ол хатам ан-анбия ва русул алейхи салату ва салам. Ол адамдарды пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, ол пайғамбарлардың ең соңғысы, елшілердің ең соңғысы екеніне адамдарды үйрету керек дейді. Эйдан хаза лазим нуаллиму ан-нас. Демек, осылардың бәріне біз адамдарды үйретуіміз керек. Яғни 100% білетін нәрселерімізді. Лакин масалан, рәжул қала ли зәужати, изхаби иля ахлик, масалан. Хал хия талика ва ла, нақул ла, хаза ихтиаж руджу иля аль-фатва. Бірақ егер бір кісі өзінің әйеліне бар үйіне бара бер деп айтты. Сосын сол кеп сұрады, ол талақ па, талақ емес па деп сұрады. Бұндай сұрақтарға айтасын, мен бұндай сұраққа жауап бере алмаймын, бар білім иелеріне бар деп айтасын. Валлахи хаза аллази насиқ фи миа бил миа. Лау такаллямна фи ва аллямна ан-нас, лакунна аля хайр. Мен дейді, Аллахтың атымен ант етем дейді. Егер біз адамдарға 100% білетін нәрселерімізді айтсақ дейді, және соған үйретсек дейді, бұл бізге игілік болады. Ан-нас инқасаму фи хази фи ад-дауа иля Аллах иля тарафайн ва васат. Аллахтың дініне шақыруда, дағуатта адамдар дейді, екі жаққа және ортаға не дейді, бөлінеді дейді. Екі шектен шыққанға және не істегенге дейді, орташылдыққа бөлінеді. Қисм ла яд'у иля Аллах абадан. Бірінші бөлім адамдарды Аллахтың дініне мүлдем шақырмайтындар дейді. Ва қисм яд'у иля Аллах бигайр илм бижахл. Екінші шектен шыққандар Аллахтың дініне білімсіз немен сөйлеу сөздермен шақырады дейді. Ас-сахих васал. Ла будда надъу иля Аллах, лакин би илми абил миа. Ал енді дұрысы бұл ортаңғы жол дейді. Міндетті түрде Аллахтың дініне шақыру керек дейді, бірақ 100% білетін нәрсеңмен ғана шақыру керек дейді. Уала алейк би ахад яқул ла андак тазкия ма андак каза ма андак ижаза ма андак иснад. Және ешбіреу саған келіп, қайықта сенің тазкияң, сенің иснадың қайықта, сенің ижазың қайықта деп айтуға ондай құқығы жоқ дейді. Ілтамас ризаллах. Сен дейді, тек қана Аллахтың разылығын ғана күт дейді. Аллахтың разылығын талап ет дейді. Соған ұмтыл дейді. Доктор мен аль-Азхар, алим, кан юнақиш аш-шейх аль-Албани рахимахуллах. Бір Асхардың докторы бар дейді. Сол шейх аль-Албани мен, Аллах оны рахымына бөлесін, не істеді дейді, пікірталас жүргізді дейді. Фақал хаза ли-шейх аль-Албани, қал ана доктор маи шехада من الأزهر دكتورة أنت ماذا عندك؟ عندك إجازة؟ تزكية؟ إسناد؟ نعم ماذا عندك؟ ол шейх Албани айтты дейді, мен міне доктормын деп дипломын көрсетті дейді. Мен көрдің ба, мен Асхарды бітірген, менде осындай не дәрежем бар, ғылыми дәрежем бар. Ал сен кімсің деп шейх Албаниге не істетті дейді, сондай бір зекіп сөйлетті дейді. Махия шахадатик. Сенің жаңа куәлігің не деп сұрады дейді. Ал менде мынандай куәлік бар деп айтты. Қал шахадат аль-ихлас. Аъла шахада. Сол кезде шейх Албани, Аллах оны рахымына бөлсін, менің куәлігім бұл ихлас. Бұл ең ла илаха илляллах мухаммад. Бұл ең ұлы куәлік. Ла илаха илляллах деген куәлік. Қал хаза доктор,
قال أنت غلبتني تمام شنغ دكتور سوغزي شيخ ألبانيا سمين جندن دي بايت دي تمام